Arkanın akıyık akındarı Martbek Mamraev adındağı mektep-internatı okuşlarına bədibi sazdı keş ötküzdü. Oğan Arkanın kos akını Serik Aksunkarolu men Koylıbay Asanov gelip konaq boldı. Keş barısında akındar şarmaşılığına kengenen toxtalıp öylengderi okuldı. Tolıqraq tilşimiz Didar Kalkatay aytıp bersin. Бек Мамраев атындағы мектеп мындай кештерді жиі өткізіп тұрады. Мәселен, осыған дейін білім ошағына ұлағат тұстаздар, кеншілер де келген. Мындай шара Қарағанды қаласының 90 жылдық мерейтойы қарсаңында өнегелі өмір жобасы аясында өткізіліп отыр. Ұйымдастырылып отырған шарамыздың мақсаты оқушыларға болашақта өмір, болашақ өмірде өз жолдарын, өз өмір жолдарын дұрыс таба білуге бақыт беру. Осы мақсатта өткізіліп отыр. Бұл шараға шақырып отқан қонақтарымыздың орасан зор еңбектері елімізге сіңірген, соны балаларға мадақтап, сол ақындардың өмір жолдарынан өнеге алуға оқушыларды шақырамыз. Өнегелі өмір жобасы аясында ақындарымыздың өнегелі өмір жолдарын өскелең ұрпаққа өнеге тұтып, жастардың кітап оқуға құлшынысын арттыру, еліне жеріне деген сүйіспеншілік сезімін ояту. Шара барысында мектептің ұстаздар қауымы мен жыр жалын поэзия клубының талантты оқушылары ақындардың өлеңін оқып, ақындарымыздың сөзіне жазылған әндер шырқалды. Малтығып күрте қарға көшкен қалайша ұмытайын күнімдерін, бірінің ұлы мекенін дала сұлып, адамға сыр бермейді сана сұлып, қантала бекі көзі оттай жалған, көк шулар темір тордағы сұрап. Кездесу кеші Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығы егері Абай атындағы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Серік Ақсұңқарұлы мен филология ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі ақын Қойлыбай Асановқа арналған. Осы орайда қос ақын білім ордасына деген ерекше ілтипаттарын білдірді. Мен бірінші кептім мына Мамраев атындағы мектепке. Бірден ұнады. Бізді өзің оркестрмен қарсы алды. Her mektepte orkestrdin bolu bul qazap qazaqtyn ödörün saqtaw qurmettew bulardyn poeziyaga degen erekşel dep at qurmettim meni qanattandırıp tur poeziya bolmasa adamzat adamzattyn tört qurası töwül emes eken mana mektepnin kollektivi oqup otur sondan bularga rahmetni başqa aytarım joq bul Martbek Mamraev atındagı Batırdın atındağı nömer 68-ci mektep ujumunun ötküzüp jatqan mınau arıq aqındarın men kezdesuwi Бұл өте жақсы бір тәрбиелік, тағылымдық тұрғыдан, рухани тұрғыдан өте бір жақсы кеш деп ойлаймыз. Бұл кісілер біздерді ерте шақырды, бір ай бұрын шақырды, сәті түскені бүгін. Әрине, жаңа мектепке келгенде кішкентай балалар домбырамен барлығы күймен тартып, жаңағы ән айтып жатқандары, ақынның өлеңдерін оқып, қазақ поэзиясын сусындап жатқаны бұның бәрі тамаша жақсы ғой. Қазіргі уақытта екі ақиық ақында шығармашылықпен айналысып жатыр. Болашақта оқырмандар талай тың дүниенің куәсі болмақ. Дидар Қалқатай, Зұлқарна Есмахаев, Равиль Валиев, 5-ші арна.